Әлемдік ЮНИСЕФ мамандарының зерттеуі бойынша, карантин кесірінен оқушылар өз білімнің орта есеппен 30-50 пайызын жоғалтқан болу мүмкін. Бұл ретте мамандар оқу бағдарламасын қуып жету ұзақ процесс дегенді айтқан. Бірақ Қызылорда облысындағы 111 мектепте оқитын 177 мыңнан астам оқушы цифрлы білім беру модель арқылы кеткен есені толтырып, ағарту жүйесінің жаңа деңгейіне шығып отыр. Әсіресе бағдарламалау мектебі жобасы енгізілген Серғали Толыбеков атындағы нөмір 3-ші IT мектеп лицейі жас ғалымдардың жетістіктері көңіл қуантады. Номері 3-ші ақпараттық технологиялар мектеп лицейіне қош келдіңіздер. Сәлем беріп қарсы алатын электронды педагог әр қарайда білім ұясымен өзі таныстырып шығады. Оқушылар қауіпсіздігін қамтамасыз ететін бірегей жобаға қосылған нысан, кіреберісіндегі смарт камералар сырттан келген бөтен адамды дереу анықтайды. Мектепте сондай-ақ оқушылардың әлеуметтік жағдайы жөнінде жариялықты болдырмай, нақты көмек көрсетуді көздейтін көмек е платформасы жұмыс істейді. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының барлық бағыты енгізілген лицей оқушылары бір ғана информатика бойынша 13 үйірмеге қатысады. Scratch бағдарламасында, 3D Max бағдарламасында, робототехника, Arduino-мен жұмыс жасайды оқушыларымыз. Жас өскіннің танымын кеңейтетін мобильді қосымша әзірлеп шығарған Әділ Серіктің зияткерлік ойыны балалар арасында қазір кең тарап кеткен. Тест сұрақтарына жауап беру арқылы ұпаймен қатар терең білім жинауға негізделген платформа ойлап тапқан 7-ші сынып оқушысы ересектер қатысқан республикалық ғылыми жоба байқауында жүлдегер атанды. Бастау деген басып, ойында бастау олады. Ойында негізі 4 категория олады. Тез сұрақтары, жұмақтар, математика әлемі, және ағылшын тілі. IT мектепте толық жабдықталған 33 оқу кабинеті бар. 250-ден астам құрылғының көмегімен физикалық эксперимент жүргізетін оқушылар 31 зертханалық жұмыстың 3D моделін қалыптастырған. Цифрлы білім ошағының жарқын жетістіктерін мектепте ашылған телестудияның жас журналистері шартарапқа таратуға үлес қосып жатыр. Қамбар Бекен, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда. Хабар 24.